Құранда жихад деп көрсетілген жердің 30-дан астам жері бар, аяттарда кездеседі. Бірақ соның 4-еуінде ғана қару алу жихады айтылған. Мысалға, солардың ішінде сіздің балаңыз әскерге барғанда, сіз басы бүтін балаңызды мемлекетке бересіз. Оның отан алдындағы парызын орындау үшін ол ант қабылдап қолына қару алады. Ол бала мемлекеттің айтқан дүниясын орындап, командирлеріне заңға бағынып, сол жерде тәртіпсіздікпен күресіп, шекара бұзушымен соны күндіз-түні аңдып, еліміздің шекарасын күзетіп жүрсе, соның барлығы ол жихадқа жатады. Одан кейін аңшылар жақсы біледі оны. Малыңызды, үйіңізді, жаныңызды, төліңізді қорғау үшін қасқырдан, шағалдан сізге мемлекет қаруға рұқсат береді. Онда да сіздің психологиялық жай-күйіңізді тексеріп, дәрігерлердің қарауынан өтіп, оның оқуын динамодан арнайлап оқып, қару атуға, қару ұстауға толық бұл адам сәйкес келеді. Бұл кісінің айналасына зиянына, мемлекетіне зияны болмайды деп анықтамалық берілгеннен кейін сізге қару алады. Енді сіз қасқыр келіп құлындарыңызды жей берсе, сонымен күрессеңіз де ол жихад. Қалған жағдайдың барлығында нәпсімен күресу айтылған. Мұхтар Әуезов атамыз айтады ғой, оларда ескіліктің тәрбиесін көп көрген кісі ғой. Ит мені қапты екен деп, мен итті қапсам, адамдығымнан не қалады, адалдығымнан не қалады дейді. Нәпсімен күресуге шақырып жатыр ғой ол кісі де. Біреу сені боқтасын, қапсын, жамандық ойласын, бірақ сен оған қарсы өйтіп не қылмайды. Басқа дін өкілдерінде, мысалға илахи христиандық бағыттағы дін өкілдерінде Иса алейхиссаламның өсиетін ұстанып, ударили тебя одну щеку, поставь другую деген оларда да бар. Бір бетіңнен ұрып жерсе, екінші бетіңді тос дейді. Енді бұл қатты бір тақуалық, шыдамдылық, толеранттылықты насихаттау үшін айтылған болса керек, бірақ қазақта осының баламасы табылады. Таспен ұрғанда аспен ұр дейді. Осының өзі жихадқа жатады негізі. Сізді біреу бақтап, балағаттап, көршіңіз дұрыс түсінбей жатса, оны шайға шақырып, айналайын інім, көкем деп тіл табысу, өзіңнің өрең жетіп тұрып, пайым парасатың асып тұрып, дүния малың асып тұрып, күшің асып тұрып, кішінің алдында кішірейіп, соның түсіністік танытпай, эмоциямен айтып қалған дүниелерін ішіңе жұтып, өшіріп, оған керісінше жақсы қарым-қатынасты үйрету, көршім ғой деп, туысқаным ғой деп, бұның өзі жихадқа жатады. Бізде жихад десе тек қана бір қате түсінік бар, бір ғана қарумен ғана болу керек деп ойлайды. Осы жағы қате. Мысалға, кейде сіздің білімге деген құштарлығыңыз болмай тұрса, сол өз-өзіңізді жеңіп, ілім-білім ізденуге отырып, өзіңізден өзіңіз талап етіп, абай айтады ғой, өзін адам жеңу керек, өзін тану керек дейді. Міне өзін өзі танып, өзін өзі жеңу, бұл Алла жолында жасалған ең үлкен жихадтардың қатарында. Жихад бітті, енді ұлы жихад бар дегенде көбісі таңғалып қалған сахабалардың. Я Расулалла, бұл қандай жихад? Мынау Ғазауат шайқастан енді шығып жатыр, бұдан да қатты шайқастар бола ма деген кезде, енді нәпсімен күресеміз деген ғой. Менің жастарға айтатыным, жихад үшін бір ел кезіп, жер асып, тау асып кету керек емес. Мемлекеттің қойған талаптарын, ата-ананың талаптарын орындаған адамда өзі үйінде жүріп намаз оқыса, Меккеде оқығандай намазын сауабын алады. Нәпсісін жеңсе, жихад жасағандай сауап алады. Міне осы нәрсені ескеру керек.